Қайырлы күн, ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Ауғанстанның Қазақстанмен аралас құраластығы артат. Осыдан екі күн бұрын елордамызға Ауғанстанның өнеркәсіп және сауда министрі Нұриддин Азизи бастаған 210 адамдан тұратын бизнес делегация келді. Олар 3-5 тамыз аралығында Астана қаласында өткен Қазақстан мен Ауғанстан бизнес форумына қатысты. Сонымен ауғандарды бизнес бағытындағы Қазақстанның қандай мүмкіндіктері қызықтырады? Тілші сюжетінен білейік. Бұл сәуір айында еліміздің сауда және интеграция министрі іскерлік сапармен арнайы Ауғанстанға барып, екі ел арасындағы еркін сауда байланысын нығайтып, барыс келісті емес алыс-берісті арттыру туралы шарт қотырып, келісімге келген. Тамақ өнеркәсібін экспорттаушы кәсіпорындардың 18 өкілі қатысқан Қазақ Ауған бизнес форумы туралы ведомство басшысы сапар барысын былай баяндаған. Қазір бірден бизнес форум басталады. Қасымда келген тек бизнесмендер бүгін 18 Қазақстанның кәсіпкерлері, ұйымдары, ұн шығарады, трансформатор, басқа товарларды. Қазір біздер осында Қазақстанның сауда үйін ашамыз, оның өкілін сон жариялаймыз бизнес форумда. Содан кейін Ауғанстан үкіметінің өкілдерімен үлкен Екі ел арасындағы өзара тауар айналымы 2022 жылы 9987 миллионды құрап, бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда екі есе жоғары көрсеткіш көрсеткен. Биылғы жылдың 5 айында ол 316,6 миллион долларға жетті. Бұл жолы Ауған делегациясы елімізге жұмыс сапарымен келді. Делегация құрамында өнеркәсіп министрі, бизнесмендер, банкерлер, салалық компаниялардың басшылары бар. Ауғанстанның Қазақстанға ұсынатын тауарларының түрі көп бұл дәнді дақылдар, кілемдер, қант, жаңа піскен көкөністер мен жемістер және дәмдеуіштер. Елордадағы конгресс орталығында іскерлік форумы басталып, оның аясында ауған тауарларының көрмесі де өтіп жатыр. Форумда Қазақстан мен Ауғанстан арасында 15 келісімшартқа қол қойылған. Келісімшарттың жалпы құны 190,8 миллион долларды құрап отыр. Шартқа сәйкес Қазақстан енді Ауғанстанға ауыл шаруашылығы өнімдерін ұн мен өсімдік майын экспорттайды. Қазақстан үшін Ауғанстан ұн экспортының жалпы көлемінің 70%-ын құрайтын басым ұн нарығы болып табылады. Қазіргі уақытта біз экспорттық себепті әр тараптандыру үрдісін көріп отырмыз. Біздің есептеулеріміз бойынша Қазақстан Ауғанстанға азық-түлік, мұнай-химия, металлургия, жеңіл, машина жасау салаларының тауарлары бойынша 500 миллион ақш доллар сомасына жеткізудің экспорттық әлеуетіне ие. Жандос Хамза, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Маңғыстауда қарт Каспийдің жағалауы қоқыс полигонына айналып барады. Сайын Шапағатов ауылының тұрғындары осылай деп дабыл қақты. Тұрмыстық қалдықтарды демалушылар теңіздің жағасына тастап кете беретін көрінеді. Лас заттар екі айдан бері алынбаған. Аталмыш мәселе экологтарды да алаңдатып отыр. Экоамбассадор Азамат Сәрсенбаев Каспийдің тағдырына алаңдап жүрген қоғам белсенділерінің бірі. Осыдан екі жыл бұрын сайындағы теңіз жағалауына барып, қоқыс тастауға болмайды деген тақтайшаларды орнатып, лассаттарды өзінің қолымен жинап, көпке үлгі болып еді. Алайда көпшілік тазалық мәдениетіне салғырт қарады. Осыдан бірнеше күн бұрын коммуналдық мекеме 4 тоннаға жуық қоқыс қалдықтарын жинапты. Ол мәселені көтердім именно осы Сайын Шапағат бойынша теңіз жағалауы. Енді мусор болды, адамдар білмеймін, түсінбеймін, қалай-қалай демалатындарында. Ол кезде көтердік ол мәселен. Сол кезде манағы жергілікті тұрғындардың несіне намысына тиді ау деймін. Барып жинап, күшті болып, анау-мынау содан кейін барып, мен сол жаққа спонсорлардың көмегімен табличкелер қойдым. Креативный табличкелер да андай мынау емес, қоқыс тастамаңдар деп, анау просто шошқалардың суретін анау-мынау деп, кішкене бір адам қызығып қарайтындай болды. Енді қазір қарасам, мысалы, алдында барып кеттім, ол қоқыс мана табличкелерін жартысын сындырып тастаған, жартысында мана именно қоқыс тастамаң деген жерлерге барып, наоборот, сол қоқыс үйіп қойған ғой, сол табличкелердің қасына барып. Енді содан кейін не дейсің енді? Қайдағы мана культурада, мысалы, айтады ғой, мәдениет жоқ, демалу мәдениет жоқ. Көк айдынның жағалауы полиэтилендік пластикалық ыдысқа лық толы. Қоқыстар теңізді ластап жатыр. Шомылу маусымы басталысымен аймақ тұрғындары Каспий теңізінің жағасында демалғанды ұнатады. Басқа өңірлерден тіпті шетелден арнайы келетін меймандар да көп. Лассаттардың жаз басталысымен алынбауына әкімдік пен тазалаушы мекеменің арасындағы келіспеушілік себеп болып, сол үшін уақытылы алынбапты.
Ақшықор, Сайын Чапағатов ауылдары бізде теңіз жағасында орналасқан. Ақшықор ауылында және Сайын ауылында ана тұрғындардың теңізге түсуіне ыңғайлы жерлер бар. Ал жаңа Кисой компаниясының қасында орналасқан жерде 27 шақырым, 28 мен 27 шақырымның ортасындағы теңіз жағалауы өте ыңғайлы, мына шомылуға жақсы жерлерді. Күн ыссы болған кезде сол жерден Ақтау қаласынан және де басқа жақын жердегі ауыл қалалардан бізге келіп демалушылар көбейеді. Сол жердің теңіз жағалауына жақын жерде біз қоқыс жәшіктерін орнастырып қойдық. Ол жерге апарып салмайды, теңіз жағалауына жаңағы тамағын пісіреді, көлін дәл суын тастап кетеді, сосын бері қарата келіп пакеттерін тастамайды, сондықтан қоқыс сол жерде жиналып қалып жатыр. Айта кетейік, демалыс күндері 200-ге жуық көлік пен демалушылар ауылдағы жағалауға келеді екен. Оның барлығы арттарында қалған қоқысты тазалап кетпейді. Қазір бұл жағалау жекенің меншігінде. Жуық арада арнайы қоршау қойылып, мұнда теңізге шомылушылар келе алмауы әбден мүмкін. Жасұлан Мұхамұғали, Нұрдәулет, арнайы ТТК Ақырғы үшін Маңғыстау облысынан. 2023 жылдың басынан бері Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласындағы кәсіпорындарда үш жазатайым оқиға орын алып, нәтижесінде бір адам қаза тапқан. Осы жылдың шілде айында орын алған оқиға бойынша арнайы тергеу жүргізілуде. Облыста бірінші жарты жылдықта 15 адам жазатайым оқиғаның құрбаны болған. Бұл қайғылы оқиғалардың барлығы жұмыс орындарында техникалық қауіпсіздік шараларын сақтамаумен байланысты. Статистикаға сәйкес 2023 жылдың 6 айында Маңғыстау облысының кәсіпорындарында 19 қызметкер зардап шеккен. Оның 13-і ауыр жарақат алып, 6 адам қаза тапқан. Бұл жұмыс орындарындағы бақылау мен қырағылықтың әрдайым қажет деңгейде болу керек екенін көрсетеді. Өңір басшысы Нұрлан Ноғаев Жаңаөзенге барған сапарында кәсіпорындарда қауіпсіздік ережелерін сақтаудың маңыздылығын атап өтті. Орал қаласының мұз сарайында дау шықты. Мұз айдынында жаттығатын балалардың ата-аналары жаттығу уақытының қысқаруына және спорт кестесінің үнемі ауысуына наразы. Ата-аналар өздерінің шағымдарын спорт мекемесінің басшылығына және облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының өкілдеріне жолдады. А что вы на шорт-трек не говорите, что им дали 4 тренировки? Вы что их не двигаете? Шорт-трек мало! А шорт-трек это? Вот вам еще и мало! Вы нас задушили здесь! Мұз спорт сарайында нағыз жанжал туындады. Мәнерлеп сырғанау, шорт-трек және шайбалы хоккей спорт секцияларына қатысатын балалардың ата-аналары жаттығу уақыты дұрыс қойылмағанын айтып наразылық білдірді. Соңғы жылдары қысқы спорт түрлерімен шұғылданатын балалар саны едәуір артты. Осыған байланысты мұз сарайында орын жеткіліксіз. Негізгі проблемалардың бірі бастауыш сынып жасындағы балалардың қосымша жаттығулары таңғы 6-да басталса, кейбіреулерінің үйірмесі кешкі 11-де аяқталады. Маленьким детям нашим балаларымыз үшін жанымыз ашиды. Мұз сарайының ескі, жағдайы дұрыс жасалмағаны жайлы тіптен сөз қозғап жатқан жоқпыз. Бірақ балалардың режимі дұрыс емес, тіпті обал. Кіші баламның қосымшасы таңғы сағат 6:15-те басталса, үлкенімнің қосымшасы кешкі 11-ге жақын аяқталады. Біздің өңірден шығып жатырған қаншама әлем чемпиондары, олимпиада чемпиондары бар. Жаңа мұз сарайын салуды талап етеміз. Барлық сауалдар мен көпшіліктің талабы Батыс Қазақстан облысы спорт басқармасының өкілдеріне жолданды. Облыстық спорт басшылығы сабақ кестесін барлығына барынша ыңғайлы болатындай етіп реттеуге тырысатынын айтты. Оқу жаттығу уақытының жағы аздығы және оның жетіспеушілігі. Яғни бізде күні бүгінге мұз сарайындағы оқу жаттығу кестесі таңғы 6-дан кешкі 11-ге дейін қойылып отыр. Себебі жылдан жылға мұзда мұз спортмен айналысатын спортшылардың саны өсуде, а біздегі жаңа мұз сарай ол біреу ғана, сондықтан нагрузкасы өте көп. Осындай проблем күнде туып отыр. Сондай ақ облыстық спортта жаңа спорт мекемесін салу қажеттілігі туралы мәселе бұрыннан бар екенін атап өтті. Бізде ең бастысы спорт түрі жаңа олимпиадалық спорт түрі шорт-трек. Бізде приоритетке ие жаңа мәнерлеп сырғанауымыз бар және балалар хоккейі бар. Міне осы үш спорт түрі бізде басымдыққа ие, сондықтан осы үш спорт түріне ыңғайлы сабақ кестесін 1 қыркүйектен бастап жасақтайтын боламыз. Жаңа мұз сарайын салу Батыс Қазақстан облысы басшылығының назарына алынатын болады. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.
2-ші тамызда кешкі сағат 17:42-де Сырым ауданы Жетігөл ауылдық округі маңында өрт тіркелді. Қосу учаскеде шамамен 8 гектар аумақ отқа оранған. Дәулетбай аймағында шамамен 42 гектар болса, Аққұдықта 38 гектардағы құрғақ шөп күл болды. Оқиға орнында төтенше жағдай департаментінен 14 адам және 2 бірлік техника. Ерікті өрт құрылымынан 16 адам, 3 бірлік техника жұмыс жасады. Жалынмен күрес түн жарымда аяқталған, зардап шеккендер жоқ. Батыс Қазақстан облысының мәслихат депутаттары Қаратөбе ауданына барды. Халық қалаулары жұмыс сапары аясында мектеп және жол құрылысының барысымен танысты. Сондай-ақ мердігер мекеме басшыларына құрылысты сапалы жүргізуді, жергілікті тұрғындарды еңбекке тарту мәселелерін назарға алуды тапсырды. Республикалық жолда орналасқан ауылдардың жағдайын ұлттық қор трансферттер есебіне жақсарту шаралары жалғасуда. Солардың бірі Қаратөбе ауданындағы Қоскөл ауылы. Қазір мұнда елді мекен кіреберісіндегі 9 шақырым жолды жөндеу басталған. Енді мердігеріміз қазір жұмысын жасап жатыр, өз жұмысын. Әзірге биылға осы 4,5 километр жөндеп аяқтап беретін болады. Біздерге енді халық үшін бұл игі іс. Қазір халық қуанып жатыр сол үшін. Жұмысшылар құрылысты жеделдетуге тырысқанымен жауын шашын мүмкіндік бермей жатқанын айтады. Сәйкесінше құрылыс мерзімінен кешігіп тапсырылады. Учаске басында болған облыстық және аудандық мәслихат депутаттары құрылыстың қанағаттанарлық деңгейде емес екеніне көз жеткізді. Жоспарланған уақытында тапсырылмаған жұмыс ауыл мен ауданға қатынасты қиындатады, дейді Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы атынан сайланған облыстық мәслихат депутаты Ержан Хасанов. Қоскөл ауылының жаңа 9 шақырымдық жолының өзінің жаңа тексті танысып кеттік. Бұған бұйырса ақша жартылай 50% бөлінеді. Осы қазіргі таңда бөлінеді. Негізі былай неше 5 техника жасап жатыр екен, жаңа танысып өтті. Бірақ сонда да бұл баяу. Екі жұмыста негізі өте баяу. Енді бұларды қазір таңда мына ертең облыстық мәслихат сессиясында жаңа жол партиясында жаңа ертең нелерде көтереміз тағы бұл мәселені. Алханкөлдегі мектеп құрылысы қарқынды. 60 орындық шағын жинақты мектеп жаңа оқу жылының 2-90-ында тапсырылмақ. Мердігер 4 жергілікті тұрғынды уақытша жұмыспен қамтып отыр. Құрылыс көлемі 1500 шаршы метр құрайды. 60 орындық мектеп, жалпы мектеп барлық ішіне құрал жабдықтарымен, спорт алаңдарымен қамтылған. Барлығы енді материалдарымыз жергілікті осы Қазақстанда өндірілген заттармен алынып жатыр. Халық қалаулылары құрылыстың 80% орындаған жұмысшылардың еңбегіне оң бағасын берді. Қангөл ауылындағы мектеп, ол Қарашығанақ компаниясының есебінен салынып жатырған мектеп. Ол мектептің қарқыны жалпы жаман емес, жаңа өзіміз көрдік. 2-90-ға, яғни оқу 90-ына қараша айына бітіреміз деп отыр. Бұл мектептің құрылысы жаңа жергілікті қалдығайты компаниясы атқарып жатыр. Сол себептен біз кішкене оған былайша айтқанда сенімдіміз. Иә, жергілікті мердігер болғасын жерде өзіңіз білесіз, олар жаңағы көбінесе жан ашып сол жаңа жергілікті азаматтар болғасын жаңағы тырысып жатыр. Қаратөбе ауданындағы аталған қос құрылыс облыстық мәслихат және өңірдегі Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясының бақылауында болмақ. Депутаттық корпус қомақты қаражаттың тиімді жұмсалуымен қоса жұмыстың сапалы атқарылуын қадағалайды. Биыл республикалық бюджеттен өңірлерді дамытуға 180 миллиард теңге бөлінген. Сайлауалды бағдарламаның орындалуына көз жеткізу мақсатында елді мекендерді аралаған арнайы комиссияның сапары Шалғын ауылында жалғасты. Айым Сүлейменова, Нұрлан Қонашев, Аймұрат Жағып бар ТДК 42 телеарнасы. Сырым ауданында көктемгі тасқын кезінде 8 отбасының баспанасын су басқан. Облыстық мәслихат депутаттары ауданға жұмыс сапары аясында жөндеу жасалып жатқан шаңырақтың бірінде болды. Ауыл тұрғындары қоғамдық және ардагерлер кеңесінің мүшелері де халық қалаулыларына ұсыныс өтініштерін жеткізді. Өлеңті ауылының тұрғыны Максим Суровцев тасқын су басқан баспанасын ретке келтіріп жатыр. Ауыл тұрғыны қарагүзге дейін құрылыс жұмыстарын бітіріп, амалы жоқтан қаланы уақытша паналаған анасын үйіне әкелуді армандайды. Өйткені тұрғын үйді су басқан мезетте пәтер ішін сыз тартып, тұруға жарамсыз күйде болған. Сыртқы сылауы да жаңартуды қажет етеді. Мен көп өтіп аза қалды деп жатырмын ғой енді өзімде. Сол енді күз болып қалды, күзге дейін бітіремін деп жатырмын. Енді суға кетіп зардап шектік енді мына бәрін. Заңы бәрін істеп жатырмын айналасын, өзім жалғызым істеп жатырмын, ешкім көмектесіп, ешкім нетіп жатқан жоқ. Берген 100 мыңнан 400 мың берді, ол 400 мың жетпей қалды жаңағы. Енді өзім қосымша міне жетпей жатыр, міне көріп тұрсыздар, міне сол материал сатып алып жатырмын енді қалған жерде.
Сырым ауданына жұмыс сапары аясында облыстық және аудандық мәслихат депутаттары тасқын судан зардап шеккен азаматтардың шаңырағында болды. Отбасыларға жасалған көмектің дер кезінде берілгеніне көз жеткізген халық қалаулылары бұл жұмыстар Ақжол, Аманат партияларының бақылауында екенін атап өтті. Ал қолдау шараларына келсек, ауыл тұрғындарының жағдайымен танысып, оны жақсарту бағытындағы жұмыстарды атқаруда аудандық мәслихат депутаттарының ықпалы зор деп бағалады Ақжолдық депутат. Жақсы бір қанаттары жұмыс жүріп отыр. Жергілікті биліктің қазіргі осы тұрғындармен өзінің қоян-қолтық жұмысын көрсетіп тұр. Сондықтан сол байланыс бола беру керек, табу керек, халықпен араласа білу керек, сосын мәселені көтере білген халықтың бұлар дейтін жоғары бізге жеткізе біліп, біз әрдайым ар жақтың мәжіліс, сенат депутаттан жеткізіп, бұларғанда шешімін таба білуіміз керекпіз ғой. Өлең төзеніне жақын орналасқан тағы жеті үйдегі жағдайда осындай. Арнайы комиссия құрылып, бұл отбасылардың есеп жоттарына қаражат аударылып, құрылыс материалдарымен көмек көрсетілген. Жетіспеген құрылыс жабдықтары демеушілер арқылы қайта толықтырылады, дейді аудан басшылығы. Аудандық бюджеттен қаржы осы 8 үйге материалдық көмек ретінде 172 мың теңге, 500 теңге берілді. Сонымен қатар Қызылай қоғамдық қорынан дейтін әр отбасындағы кісі басына 100 мың теңгеден көмек көрсетілді. Сонымен қатар Ақжайық қоғамдық қорынан біздер комиссия шығып қанша материал керек, қанша жаңағыдай құрылыс материалдары, сонымен қатар тағы да басқа да заттар керек, соның бәрін есебін шығарып бұл кісілердің барлығына әкеліп бердік. Көмектесті ғой, гравин әкеліп беріп жатыр, бәрін әкеліп беріп жатыр, цементін әкеліп беріп жатыр, бәрін әкеліп беріп жатыр. Не керек? Ауыл тұрғындарын мазалаған бірқатар мәселе бар. Соның бірі ауданмен байланыстыратын Қособа ауылының жолы болатын. Биыл екі мердігер анықталып, жыр болған елді мекен жолын орташа жөндеу басталды. Қоғамдық және ардагерлер кеңесінің мүшесі көтерген әлеуметтік мәселелер де облыстық мәслихат бақылауына алынып, байланыс үзілмейді. Айым Сүлейменова, Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы орманшылары төтенше жағдайлар департаментімен бірігіп, орман өртінің алдын алу бойынша тренинг өткізді. Онда жаңадан алынған техникалардың жұмыс жасау барысы таныстырылды. Орал орман және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемесінің акциясында өткен тренингте орман өрттерін жедел анықтап, оларды оқшаулау және жою мақсатында төтенше жағдайлар саласының қызметкерлерімен жедел радиобайланыс ұйымдастыру шаралары пысықталды. Бұл облыстық бюджеттен 1 миллиард 187 миллион теңге қаражат бөлініп, бұл ақшаға түрлі маркалы 25 трактор, 13 патруль машинасы, орман шаруашылығына арналған 78 техника жабдығы сатып алынды. Осы техникалардың көмегімен 120 тұтанған жалының өшуіне жол берілмеген. Сонымен қатар облыс басшысының қолдауымен биылғы қосымша 75 миллионға 420 заманауи рациясы алынған болатын, 135 аспалы су сепкіштер, 6 өрт сөндіру кешені водолелі бар, және ормандарды бақылау 4 дрон сатылған болатын. Сонымен қатар 80 респираторлық маскалар алынды. Әрине, қазіргі кезде ұялы телефон, телефон байланыс құралдары бар. Бірақ қалың ормандағы немесе дала өрттері кезінде тұрақты байланыс болмай қалатында ескерген жөн. Ал рация қысылтаяң уақытта, әсіресе өрт кезінде орманшыларға өзара ақпарат алмасуға, байланысуға таптырмайтын сенімді құрал, десті мамандар. Рацияның стационар, мобильді және әр орманшыға жұмыс жағдайына пайдалануға қолға берілетін түрлері болады. Жиында төтенше жағдайлар департаментінің ақпараттандыру, цифрландыру және байланыс бөлімінің бастығы азаматтық қорғау капитаны Дамир Оразғалиев цифрланған заманауи үлгідегі рациямен жұмыс істеу, байланыс орындату жайлары туралы тәптіштеп түсіндірді. Рациямен байланыстың сапасы радиостанцияның қуатына, антенна аспасының биіктігіне байланысты екені де айтылды. Қазіргі уақытта Орал орман және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемесінің өзінде 56 тасымалды және 6 реттік іс-шараларға арналған патрульді мобильдік 4 орманшылық кеңселерінде орналастыратын стационарлы рациялар алынды. Олардың бәрі қалалық және облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерімен бірлескен жұмыс жасау үшін программаланған. Бұл рациялардың көмегі далалық және ормандық өрттер кезінде орасан зор. Өңірдегі орманшыларға техника бұдан 16 жыл бұрын берілген еді. Содан бергі уақытта бұл саладағы қордаланған түйткілді бір мезетте шешу әсте мүмкін емес. Десе де биылғы қомақты қаржы бөлініп, орманшылардың жыртығы жамала бастады. Жергілікті биліктің қамқорлығы алдағы жылда жалғасатынына кәміл сенімді, сала мамандары. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі әзірге осы. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ТДК 42.кз сайтынан біле аласыздар.
келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.